Қазақстан 1917 жылғы Ақпан төңкерісі кезеңінде. Құрметті оқушылар, бұл тақырыпта Ресейдегі жүзеге асқан Ақпан төңкерісінің мақсаты мен міндетіне, осы төңкерістен кейінгі саяси партиялар мен ағымдардың қызметіне тоқталамыз. Ресейде бірінші дүниежүзілік соғыс жылдарында патша өкіметіне деген наразылық бұрынғыдан бетер күшейді. Ақпан буржуазиялық демократиялық революциясының жеңіске жетуінің себебі. Пролетариаттың басшылығымен жүзеге асуы. Империалистік соғыстың революцияны тездетуі. Патша өкіметінің халық қозғалысына төтеп бере алмауы еді. Сондықтан Ресейде самодержавиялық монархия билік құлады. Ақпан төңкерісінің ерекшелігі елде қос өкімет орнады. Уақытша өкімет. Ал екіншісі жұмысшы және солдат депутаттарының Петроград кеңесі еді. Ендігі жерде Ресейдегі сияқты, оның ұлттық аймағы Қазақстанда да көп партиялы жүйе қалыптасып, демократиялық өзгерістердің бірі ұлт саясатындағы азаматтық мұраттар еді. Қазақстанда да қос өкімет орнап, қазақтар патша билігінің құлауын еңбекшілердің саяси азаттық алуының бастамасы ретінде қабылдады. Уақытша үкімет көп жағынан буржуазия мен помещиктердің саяси және экономикалық мүдделерін қолдап, реформашыл жолмен капитализмді дамытуға бағыталып, оны қолдады. Сібір, Орынбор, Орал және Жетісу қазақ әскерлері үкіметінің органдары құрылып, жергілікті кулактарға, қазақтардың басшы топтарына, қазақ ауылдарының байларына арқа сүйеді. Сондай-ақ Қазақстанда кеңестер 1917 жылы наурыз-мамыр айларында Семей, Әулиеата, Петропавл, Көкшетау, Ақмола, Павлодар, Орал, Өскемен, Түркістан өлкесінде тағы басқа жерлерде құрылды. Оның қатарында Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов тағы басқалар болды. Қазақстанда уақытша үкімет комиссарлары Торғай облысында Әлихан Бөкейханов, Түркістанда Мұстафа Шоқай, Жетісу облысында Мұхамеджан Тынышбаев болды. Уақытша үкімет ұлт мәселесін қайта қарап, Ресей азаматтарының қандай да болсын бір дінді ұстануын, қандай ұлт болса да құқықтарын шектеуді жойды. Ал бұратана жұмысшы жасақтарын отанына кері қайтару туралы шешім қабылданды. Олар Верныйда қара жұмысшылар одағын құрса, Сергеяполде солдаттарының орыс мұсылман ұйымы, Петропавлда жас арбакештер одағын құрды. 1917 жылы сәуір айында Түркістан, Башқұртстан, Татарстан, Кавказ мұсылмандарының съездері болып, онда әйелдер оқу ағарту, жұмыс күнін қысқарту тағы басқа мәселелер талқыланды. 1917 жылы наурызда Ташкентте Шура Исламия партиясы, 1917 жылы қыркүйекте Түркістан Федералистер партиясы құрылып, жалпы ұлттық мүдделерді білдірді. Ал 1905 жылғы Алаш қозғалысы қайта жанданып, 1917 жылы сәуір-мамыр айларында Алаштың облыстық уездік съездері өтті. Мәселен, 1917 жылы Жетісу облыстық съезінде азық-түлікпен қамтамасыз ету, білім беру, ағарту, аграрлық мәселелер, Қытайдағы босқындарды кері қайтару мәселелері тағы басқалар қаралса, 1917 жылы көктемде өткен Семей облыстық съезінде Қазақстанның болашақ автономиясын құру туралы сұрақтар қаралды. Яғни 1917 жылы 21-26 шілдеде жалпы қазақ съезінде мемлекетті басқару, ағарту, жер және рухани тағы басқа мәселелер қаралып, съез қазақтың алаш саяси партиясын құрып, бағдарламасын жасау қажет деп тапты. Сондай Қытайдағы 83 мың босқындарды да кері қайтару туралы да мәселе қаралды. Сонымен ұлттық идеяны таратушы Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Елдос Омаров, Халел Досмұхамбетов, Жанша Досмұхамбетов, Халел Ғаббасов тағы басқалар болды.
Ал 1917 жылы күзде Қазақстанда 300 партиясы құрылып, оның жетекшісі Көлбай Тоғысып болды. Орынбұрда Еркін Дала, Омбыда Бірлік, Ақмолада Жас Қазақ, Троицкіде Үміт деп аталатын жастар ұйымы пайда болды. Олар ұлттық бірлік, бостандық пен тәуелсіздік идеяларын оятуға ұмтылды. Сондай-ақ Әулиеата уезіндегі Тұрар Рысқұлов ұйымдастырған Қазақ жастарының революцияшыл одағы қазақ халқының орташа және кедейлерден шыққан жастарын топтастырды. Сондай-ақ кадеттер бір тұтас Ресейде конституциялық монархияны қалыптастыру саясатын жақтап, Семейде «Свободная речь» газетін шығарды. Сол сияқты 1917 жылдың көктемінде эсер ұйымдары пайда болып, жер оны өңдейтіндерге берілсін, жер бүкіл халықтың меншігі деген ұрандарды көтерді. Қорыта айтқанда, Ақпан революциясының тарихи маңызы патша самодержавиясының өмір сүруін тоқтатса, ал екінші жағынан қоғамның демократиялық дамуына жол ашылды. Патша өкіметінің геноцид саясатын тежеді. Ұлт саясатында жалпы азаматтық мұраттарды жүзеге асыра бастады. Бірақ уақытша үкімет Ресейді қайта өрлетудің нысаналы бағдарламасын және ұлт саясаты мен аграрлық мәселені толық шеше алмады. Соғысты тоқтатпауынан жалпы ұлттық дағдарыс пісіп жетілді. Ал Алаш партиясына біріккен ұлттық зиялылардың мақсаты қазақ халқының ұлттық санасын ояту еді.